жабыққандар жалбарынып жәрдем сұрайтын, қашанда тілге есімі оралып, жүректер сүйетін бір ұлықтық иесі бар. Ол кім? Ол жалғыз Алла. Ол сендегі барға да, жоққа да иелік етеді. Жаратушының мейірімі мен рахымын сипаттауға шама да, сана да жетпейді. Күллі әлем оның қамқорлығының құшағында. Оның билігі мәңгілік әрі мызғымайды. Ол бір нәрсенің орындалуын қаласа, бол дейді. Оның шамасы жетпейтін қиындық жоқ. Ол бәрінен есеп алады. Одан ешкімді есеп сұрамайды. Ол бай. Ешкімге ештеңеге мұқтаж емес. Ол қалағанына денсаулық, қалағанына сырқат береді. Ол кез келген ауруға шипа беруші. Өйткені ауруды да жаратқан оның өзі емес пе? Адасқанға, жәбір көрушіге, әлсізге қамқор. Сыр мен сыбдырды естуші, жасырын мен әшкерені білуші. Сен ренжіткен, сен қорыққан, сен айырылысқан, сен жақсы көрген жанның иесі де Алла. Сенің жүрегіңді, ісіңді сен сұраған жаққа бұрып бер алады. Бәрін жасаушы, көмек беруші, байытушы, кедейлендіруші, жан алушы, жаратушы, алға шығарушы, артта қалдырушы жалғыз Алла. Өйткені сені емдеген дәрігердің өзі ауырады. Сені қайғыртып, ренжітушінің өзі бір кезде азапқа түседі. Ал Алла ешқашан жеңілмейді. Қазынасы таусылмайды. Ол көктер мен жердің патшасы. Ұйықтамайды да, қалғымайды. Ол бір сәтке қалғып кетсе, аспан әлде қашан құлап қалар еді. Ол уақыты келгенде теңіздерді өртейді, тауларды үгітеді, бұлттардың тоз-тозын шығарады, күнді бүктейді, жұлдыздарды сөгеді, аспанды жарады. Ендеше бір тамшы судан жаралған адамның халін өзгерту оған түк емес. Бақыт пен қуаныштың, тыныштық пен демалыстың Раббысы да Алла. Бақыт Алла мен, бақыт Аллада. Ауырдың ба? Әйелің тіліңді алмады ма? Күйеуінің көңілі суып кетті ме? Отбасыңнан тыныштық кетті ме? Балаң тіліңді алмай ма? Жұмысың оңға баспады ма? Жолың жабылды ма? Қандай жағдайда да қажетіңді Алладан сұра. Қазір жалғыз болсаң, екіншің Алла екенін біл. Өйткені ол қасиетті Құранда, «Әй Мұхаммед, қашан құлдарым сенен мен туралы сұраса, күмәнсіз мен өте жақынмын. Қашан менен тілесе, сұраушының тілегіне жауап берем» деп уәде берген. Бақара сүресі 186-шы аят.